Кайырлы күн, YouTube окурмандарым. Видео салмаганга біраз болып қапты. Ақфотумда түсіп кетіп жатыр екен. Сол үшін қолдап, тіркеліп, 1000-ға жеткізіп тастайық. Сіздерден қолдау күтемін. Бүгінде қырға кеп қалған жайымыз бар. Осылай, бұл жақта қар жоқ. Жерде жаздың күні терген тезектерден аз ғана қалыпты. Солардың майдаларын бәрін теріп алып, арасынан жағладау дегендер. Негізі бұл майдаларда жағлады қиыр ретінде. Елгезектен өткізіп алу керек, оның бәрін топырақ араластырмай. Сонымен саралка құйып жағамыз біз бұның бәрін. Просто так мен бұны шоқтың үстіне салып жақтым да. Содан кейін шілей қатты майдаларын алғаным жоқ. Мына жерде бәрін шұқып түсіре салам ба дегенім, төбеге қарап күлінің бәрі ұшып, быт-шыт болып біткен екен. Ортасында шоғы болғаннан кейін жан-жағындағы күлдерін бәрін алдым. Осылай жайлап шоғын несін ұшырмай, шоғы жерге астына түсіп кетпей. Осылай алдым, күлін алып, ортасына шоқтың бәрін жидым да, үстіне тезекті салдым. Астында күлін барып төгіп келдім. Оларды біразын видеоға түсірмедім, бірақ балам жылап кеткен екен, тез істедім. Балам кішкентай әлі, 5-6 айлық шақалық болғаннан кейін көп жылата бермейміз. Мәпелейміз деп ба. Бізде осылай ауылда осылай от жағамыз. Үйде от жағып жылытамыз. Мына жерде лафылдатып от жаққанбыз. Ненің үстінде су төгілген екен. Сол төгілген су. Біз бүгін міне су жағу бұдай бармын. Баркен, құшқарларға су бөлеміз. Жаңағыдан ба? Бұл настес қой? Анам. Жоқ. Алдын ашылып. Осылай жылдасымыз екеуміз ойнап күліп, шашымыз алба-жалба болып, ана жерде үйде балдардан қашып шыққанымыз ол. Қайынсіңліме тастап. Ол екеуіне шығу қиын. Біреу мама деп жабысады, біреу папа деп жабысады. Осылай осы жерде қозылғыға, қошқарларға су бердік. Мына жерде қой асфальтке асып кетіп қалғаннан кейін жолдасым қайтарып келуге кетті. Мен бұяқта су толтырып, су тасып, екеуіне су беріп жатырмын. Екі жаға да жарты қап су толтырып, видеоға амалдап түсіріп, енді сіздер үшін деп бағалап кетіңіздер. Сау болыңыздар.